самга, текалыска самга, жарык берер жанга, бақытым барда, эй! 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік ойынының қатысушылары біркелкі сары түсте киінген. Бірақ олар команда емес, олар қарсыластар. Ең бастысы сәттілік, жолдарыңыз болсын, барлықтарыңыздың жеңімпаз болуларыңызға тілекшіміз енді, бірақ кіл мықтыдан ең мықты анықталады ғой. Дәл қазір оқушылар сахна сыртында қобалжып тұр. Себебі бірнеше секундтан кейін білім сайысына, ақыл-ой шайқасы мен зияткерлік сынаққа түседі. Міне осы жерде қалай еркін, емін-еркін тұрсындар, ана студияда сондай болды. Ең мықты жеңіске жетсін. Дегенмен кейде бәрі сәттілікке де байланысты. Жиырма бірінші ғасыр көшбасшысы. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Білімділердің бағын сынап, болашаққа бағдар беретін 21-ші ғасыр көшбасшысы интеллектуалдық бағдарламасы эфирге қайта оралды. Талай қызық пен қиындыққа толы сәттердің куәсі болыңыздар бізбен бірге. Армысыздар, ардақты көрермен, білім бәйгесіне бағы мен бабын сынауға келген ғасыр көшбасшылары, сіздерде қош келдіңіздер. Эфирде жүзден жүйрікті, мыңнан тұлпарды анықтап, нағыз білімдіні іріктейтін сан жылдық тарихы бар 21-ші ғасыр көшбасшысы интеллектуалдық бағдарламасы. Сіздермен бірге жүргізуші мен Досымбек Қонысбекұлы, және сонымен қатар студияның сыртында сіздердің тілектеріңізді тілеп дұға жасап тұрған ата-аналарыңыз және жанкүйерлеріңіз. Солардың қасында менің әріптесім Айжан Байкен. Қошемет, құрмет көрсетіп қояйық әріптесімізге. Білімділер бәйгесінде жүзден жүйрік қана жеңімпаз атанады. Бүгінгі ойында жеңіс тұғырынан қай қатысушы көрінер екен, ойын көрсетер. Дайынсыздар ма? Yeah. Дайындықтарыңыз жақсы ғой. Yeah. Олай болса, алдымен өздеріңізбен танысып алайық. Тоғжан, сізден бастасақ. Армысыздар, құрметті көрермендер. Менің есімім Нүсіпбек Тоғжан, Алматы қаласынанмын, болашақ филолог маманымын. Менің өмірлік ұстанымым, тегінде адам баласы адам баласынан ақыл, ғылым, ар мінез деген нәрселермен озбақ. Одан басқа нәрселермен озым демектің барлығы ақымақтық. Бәрекелді, жақсы. Бейбіт. Шымкент қаласынан жалынды сәлем. Мен дарынды балаларға арналған мамандандырылған номер 1-ші IT-лицей интернатының оқушысы Ешімқол Бейбітпін. Мен болашақ IT маманымын. Маңдай тер мен адал еңбектің арқасында биік белестерден көрінуге тырысамын. Фатима, сізбен танысасақ. Арма алаш жұрты. Ақпарат айдынан маржан түзген көзі қырағы көрермен. Мен Сатбекова Фатима, Абай облысы, Аягөз ауданы Қарағаш ауылынан келдім. Жамбыл Жабаев атындағы орта мектептің оқушысымын. Болашақ журналистпін. Өмірлік ұстанымым сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар. Еңбегің мен ақылың екі жақтап. Ақыл мен білім сізді бүгін жеңіске жетелейді, жеңіске алып шығады деген сенімдеміз. Ойында ары қарай Жанерке, сізбен танысып алсақ. Қайырлы күн, құрметті де қадірлі көрермендер. Мен номері 178-ші мамандырылған лицейдің 11-ші сынып оқушысы Осипова Жанерке. Және де менің болашақ мамандығым ол қаржыгер мамандығы. Өмірлік ұстанымым дисциплина ол адам қолындағы ең қуатты құрал. Бәрекелді, жақсы. Дінмұхамед. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Менің аты жөнім Берік Дінмұхамед. Астана қаласынан Зерделі халықаралық мектебінен келіп тұрмын. Менің өмірлік ұстанымым, кіндік қана аққан жерге маңдай тері де ағу дейіз. Бәрекелді, бәрекелді. Нұрай, сізбен танысып алайық. Армысыздар, құрметті Хабар арнасының көрермендері. Мен Жұмағұл Нұрай, 2000 жылдық тарихы бар Тараз қаласының нөмір 16-шы орта мектебінің білім алушысымын. Менің болашақ мамандығым инженер құрылысшы. Менің өмірлік ұстанымым, әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан. Сен де кірпіш дүниеге, кетігін тап та бар қалан. Абай Құнанбаев. Бәрекелді. Міне, құрметті көрермен, өздеріңіз көріп тұрсыздар, қандай жалындап жанып тұрған жастар. Алайда осылардың ішінде ең мықтысын сіздермен бірге анықтаймыз. Қазір 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасын бастаймыз.
құрметті көрермен, біз ойыншыларымызбен танысып алдық. Құрметті қатысушылар, бүгінгі жарыс бірнеше кезеңнен тұрады. Енді әр кезеңмен біртіндеп танысы жатармыз. Естеріңізге сала кетейік, осы іріктеу кезеңінен жеңіп шыққан ойыншы арғарай ширек финалға, сосын финалға қатысуға мүмкіндігі бар. Ал финалда жеңіп шыққан оқушы еліміздегі жоғарғы оқу орындарының біріне түсуге мүмкіндік беретін грант иегері атанады. Дайынсыздар ма? Онда пирамида кезеңі. Құрметті қатысушылар, мұқият болыңыздар. Алғашқы кезең пирамида деп аталады. Пирамиданың шарттары келесідей. Экранда 5 секторға бөлінген 5 түсті пирамида пайда болады. Әр түстің астында әр түрлі тақырыпта сұрақтар жасырылған. Пирамида жоғарылаған сайын сұрақтарда күрделене береді, есесіне сіздердің алатын ұпай сандарыңызда жоғарылайды. Естеріңізде болсын, сіздер тек 2 ұяшықты таңдауға мүмкіндіктеріңіз бар сіздердің. Түсінікті ойын шарты. Бастаймыз онда. Тоғжан, өзіңіз бастасаңыз. Сіз қай ұяшықты таңдайсыз? Үшінші ұяшық. Үшінші ұяшық. Сұраққа құлақ түрейік. Қазақтың тұңғыш операсы. Сізге берілген 20 секунд аяқталды. Сіздің жауабыңыз? Қыз Жібек операсы. Дұрыс! Дұрыс! Қыз Жібек операсы. Сіз 3 ұпай иелендіңіз, арғарай? 4-ші ұяшық. 4-ші ұяшық. Сақтардың Қызылордадан 300 шақырым жердегі орналасқан қаласы. Тоғжан, сіздің жауабыңыз? Ақмешіт. Дұрыс емес. Қызылорда қаласынан 300 шақырым жерде көне қаланың орны бар. Ол сақтар дәуірінен келе жатқан көне қала, Шірік Рабат қаласының орны. Сонымен арғарай ойында бейбітсіз жалғастырасыз. Сіздің таңдауыңыз қай ұяшық? Екінші ұпай. Екінші ұяшық. Түрксіб картинасын қай суретші салды? Сұрақтар оңай емес екен, ойланатын сұрақтар. Уақытыңыз болды, бейбіт жауабыңыз? Жауап жоқ. Атақты Түркістан-Сібір темір жолының құрылысына арналып салынған Түрксіб картинасы, ол Әбілхан Қастеевтің картинасы. Ойындар қарай жалғастырамыз, сізде тағы бір мүмкіндік бар, қай ұяшық? Бір. Бірінші ұяшықты таңдады бейбіт. Ислам дінінде қандай оқу орны орта мектеп қызметін атқарады? Сонымен жауабыңыз? Медресе. Дұрыс! Ойынды біз арғарай жалғастырамыз. Фатима, сөз кезегі өзіңізде, қай ұяшықты таңдайсыз? Бірінші ұяшық. Фатима бірінші ұяшықты таңдады. Сұрағы. Қазақстан Республикасы әнұранының музыкасын жазған композитор. Фатима, жауабыңыз? Шәкен Ниязбеков. Дұрыс емес. Дұрыс емес, Шәкен Ниязбеков тудың авторы. Әнұран, гимн, вальс королі Шәмші Қалдаяқов. Сіз шатастырып алдыңыз, ешқандай
уайымдамаңыз, қобалжымаңыз. Сәл жиналып алыңыз да, келесі ұяшықты таңдаңыз. Екінші ұяшық. Екінші ұяшық. Сұраққа назар аударайық, мұқият болайық. Нұрғиса Тілендиевтің аққу күйі нені бейнелеген? Баласы атқа қонса, анасы тақымын қысар демекші. Қызыңыз үшін қатты уайымдап тұрған сияқтысыз. Уайымдап тұрмын, әрине. Дайындық қалай? Дайындалды. Бұйырған көреміз. Сонымен, Фатима, жауабыңыз? Нұрғиса Тілендиевтің аққу күйі махаббатты бейнеленген. Дұрыс емес, аққу күйі нақты қыз баланың болмысы, қыз баланың бейнесін баяндайды. Өкінішке қарай сіз ешқандай ұпай ала алмадыңыз, ойында ары қарай Жанерке сіз жалғастырасыз. Сіздің таңдауыңыз қай ұяшық? Үш. Жанерке үшінші ұяшықты таңдады. Сонымен, әлемде фильм түсіруден көш бастап тұрған қай ел? Жанерке, сіздің уақытыңыз аяқталды. Жауабыңыз? Ақыш. Дұрыс емес. Әлемде фильм түсіруден ең алда келе жатқан Үндістан. Жылына 700 кинофильм түсіреді екен. Егер бір жылға бөлетін болсақ, күніне 2 фильм түсіреді екен олар. Сонымен сіздің тағы бір мүмкіндігіңіз бар, Жанерке. Қай ұяшықты таңдайсыз? Екінші ұяшық. Жанерке екінші ұяшықты таңдады. Сұраққа құлақ түрейік. 1971 жылы Қыз Жібек фильмінде Бекежанның рөлін сомдаған актер. Асанәлі Әшімов. Жанерке, жауабыңыз? Жауап жоқ дедіңіз. Қыз Жібек фильмінде Бекежанның рөлін сомдайтын қазақ киносының мэтрі Асанәлі Әшімов. Жақсы, ойында Дінмұхамед сіз жалғастырасыз. Сіздің таңдауыңыз қай ұяшық? Екінші ұяшық. 1969 жылы құрылған бұл ансамбль Қазақстанда ғана емес, бүкіл кеңес одағына танымал болған. Бұл қай ұжым? Сіздің жауабыңыз? Жауап жоқ. Жауап жоқ. Бұл гүлдер ансамбілі. Дінмұхамед, сіз тағы бір ұяшықты таңдай аласыз, сонымен? Бірінші ұяшық. Сұрақ. Атты баптап жарысқа қосатын адам. Айлануға сізге уақыт берілді, енді жауабын беруіңіз керек. Жауап жоқ. Атты баптап жарысқа қосатын адам ол атбегілер. Аттың үстіне мініп жарысқа түсетін ол шабандоз. Біз ойындар қарай, Нұрай, сізбен жалғастырамыз. Сіз қай ұяшықты таңдайсыз? Үшінші ұяшық. Нұрай үшінші ұяшықты таңдады, сұрағына құлақ түрейік. Жаяу Мұсаның атақты «Ақ сиса» әнін жалғастырыңыз. «Ақ сиса, қызыл сиса, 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 қалмайды, кімдер жаяу зорлық қылса». Шорманның Мұстафасы атымды алып... Нұрай, сіздің жауабыңыз? Қаламын сиса-сиса. Жоқ, дұрыс емес.
Шорманның Мұстафасы атымды алып, атандым сол себептен. Жаяу Мұса деген ән бұл арғарай жалғасат осылай. Сіз тағы бір мүмкіндігіңіз бар? Екінші яшық. Екінші яшық. Сұрақты тыңдайық. Ханды қорғап жүретін ел арасынан іріктеліп алынған жасағы. Сонымен, Нұрай жауап. Қолбасшы. Дұрыс емес, ханның жанында жүретін жасағы, ол оның төлеңгіттері. Сонымен, құрметті көрермен, 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасының алғашқы кезеңі де аяқталды. Қазір кім қанша ұпай иеленді? Экранға назар аударайық. Тоғжан 3 ұпай, Бейбіт 1 ұпай, Фатима, Жанерке, Дінмұхамед және Нұрай ешқандай ұпай алған жоқ. Мәссаған, 4 бірдей қатысушымыз 0 ұпай жинаған. Ойын шарты бойынша өздеріңіз білесіздер. Ең төмен ұпай жинаған адам ойыннан шығады. Ал қазіргі сәтте бізде 4 бірдей ойыншы ешқандай ұпай алмады. Сол себепті кімнің ойыннан шығатынын анықтау үшін біз қосымша сұрақ кезеңін бастаймыз. Бұл кезеңде сіздерге бір сұрақ қойылады. Кім дұрыс жауап береді? Немесе дұрыс жауапқа жақын жауап берсеңіз, сіз ойындар қарай жалғастырасыз. Ал мүлдем қатты қателескен қатысушы ойыннан шығады. Шарт түсінікті ме? Түсінікті. Онда дайындалыңыздар. Сіздерге уақыт беріледі. Дұрыстап ойланып, мүмкіндігінше дұрыс жауап беруге тырысыңыздар. Сұрақ. Олжас Сүлейменовтің Азия кітабы қай жылы жарық көрді? Жауаптарыңыз, Фатима, сіз бастаңыз. Азия қай жылы жарық көрді? 1710. Жанерке? 1946. Дінмұхамед? Менің ойымша 1998. Нұрай? 1935. Олжас Сүлейменов деген ақын атамызды барлығымыз білеміз. Солай ма? Ол кісінің көзі бар, жасы 80-нен асты. Олай болған жағдайда 1710 жылы Азия кітабын жазуы ешқандай мүмкін емес. Ал бұл кітап 1975 жылы жазылған болатын. Міне, құрметті қатысушылар, 1710 деген жауап берген Фатима ханым, сіз ойынды осы кезеңнен тоқтатасыз. Сізге сәттілік тілейміз, әрдайым жолыңыз бола берсін. Жақсы, сау болыңыз. Кешші, жаным-ау, басталмай жатып, неге, не себепті шығып кеттің ойыннан? Негізі, қарсыластарым сұрақтарым барлығы мен біліп тұрында, маған келген сұрақтарда мен сәлі сасқалақтап қалдым. Ал негізгі сұрақтардың жауабын біліп тұрып ұмытып қалған жағдайлар болды. Сенің анаңның көңілге түсіп кеткен сияқты, я, құшақтап, сүйіп, кішкене қолдау білдіріп қойсаңыз, я? Құрметті көрермен, эфирде 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасы. Біз бүгінгі сайысымызды 5 қатысушымен ары қарай жалғастырамыз. Қазір келесі кезең блиц сұрақтар кезеңі. Блиц кезеңде сіздер уақытпен жарысасыздар деуге болады. Кезеңнің шарты келесідей. Ойыншыларға сұрақтар қойылады. Көбірек дұрыс жауап берген адамның бәсі жоғары болмақ, өйткені әр дұрыс жауапқа бір-бір ұпайдан беріледі. Әр қайсыңызға 5-5 сұрақтан қойылады, сондықтан асықпай ойланып дұрыс жауап беруге тырысыңыздар. Дайын болсаңыздар, онда бастаймыз. Блиц сұрақтар. Ойынды Жанерке сіз бастаңыз, қобалжымаңыз, қысылмаңыз. Бірінші сұрақ. Шаян уын денесінің қай бөлігінде сақтайды? Құйрығында? Дұрыс, құйрығында сақтайды екен. Жетішекті музыкалық аспап қалай аталады? Жауабыңыз? Қобыз.
жетіген. Келесі сұрақ. Қай шетелдік әйгілі топ әншілерінің музыкалық білімі болмаған? Жауабыңыз? Білмеймін. Әйгілі Битлз тобының олардың бірде-біреуінің музыкалық білімі болмаған. Ойындар қарай жалғастырамыз. Сізде енді екі ақ сұрақ қалды. Екі ұпай алуыңызға болады. Қан ұйымайтын, сирек кездесетін ауру. Жауабыңыз? Білмеймін. Жауап жоқ. Бұл гемофилия деген ауру, қан ұйымайды. Арыстанның төлін атаңыз. Жауабыңыз? Білмеймін, жолбарыс. Дұрыс емес, бұл Абадан. Арыстанның күшігі Абадан. Ойында ары қарай, Дінмұхамед, сіз жалғастырасыз. Қазақтың ұлттық опера өнерін дамытуға зор үлес қосқан ұлты қазақ емес композитор. Жауабыңыз? Ұлты қазақ Мұхтар Әуезовті ғана білем? Білмеймін, жауап жоқ. Жауап жоқ. Евгений Брусиловский. Ары қарай жалғастырамыз. Қазақстандық ең алғашқы дыбысты көркем фильм қалай аталады? Қыз Жібек Баян Сұлу. Қозы көрпеш Баян Сұлу дегіңіз келді? Дұрыс емес. Бұл Амангелді фильмі. Дәруменді шектен тыс мөлшерде пайдаланудан болған ағзаның улануы. Қалай аталады? Жауабыңыз? Витаминоз. Дұрыс емес. Шектен тыс болғандықтан гипервитаминоз. Шамалап тұрсыз, сұрақтағы әр сөзге барынша мұқият зерделеп, астарына үңілуге тырысыңыздар. Сіздің екі мүмкіндігіңіз бар. Ең ірі көкөніс. Асқабақ. Дұрыс, асқабақ. Аққудың балапаны қалай аталады? Балапан? Дұрыс емес. Аққудың балапанын көгілдір дейміз. Жақсы, ары қарай ойынды Нұрай, сіз жалғастырасыз. Қобыз аспабын төрт шекті қылып жетілдірген қай ғалым? Жауабыңыз? Қорқыт ата. Дұрыс емес. Ахмет Жұбанов, дәрумендер қандай әріптермен белгіленеді? Латын әріптермен. Дұрыс, латынның бас әріптермен белгіленеді. Google компаниясына тиесілі танымал видео сайт. Жауабыңыз? Zoom. Дұрыс емес. YouTube. Жел аяқ, тау соғар, сақ құлақ дегендер қай ертегінің кейіпкерлері? Жауабыңыз? Жауап жоқ. Жел аяқ, тау соғар, сақ құлақтар олар ер төстік ертегісінің кейіпкерлері. Келесі сұрақ. Күй атасы саналатын күйші композиторды атаңыз. Құрманғазы. Дұрыс, Құрманғазы. Өте жақсы ойын көрсеттіңіз. Біз ары қарай Тоғжан өзіңізбен жалғастырамыз. Адамның сүйектері неше жастан бастап қатая бастайды? Жауабыңыз? Екі жастан. Дұрыс. Дулат Исабековтың пьесасын атаңыз. Әпке. Дұрыс, әпке. Әрине, жазушы Дулат Исабековта пьесалар көп сахналанған, алайда соның ішінде көш ілгерісі деуге болатын шығар. Ол әпке пьесасы. Ары қарай жалғастырамыз. Зоологияның акарология атты бөлімі нені зерттейді? Жауабыңыз? Жануарлардың қан жүйесін. Дұрыс емес. Бұл акарология деген бөлім кенелерді зерттейді екен. Адам түшкірігі қандай жылдамдықпен таралады? Екі
ең ұзақ жылдамдық. Дұрыс емес, нақты сағатына 160 шақырым жылдамдықпен таралады екен. Жақсы, сізге енді тағы бір мүмкіндік. Қазақстанда бокс спортының негізін қалаған кім? Жауабыңыз? Саттарханов. Дұрыс емес. Спорттың негізін қалаған, яғни ол бертінде емес, ертеректе. Ол Шоқыр Бөлтекұлы. Біз ойында арғарай бейбіт өзіңізбен жалғастырамыз. Адам организміндегі жүйке жүйесінің ұзындығы қанша? Жауабыңыз? 20 метр. Дұрыс емес. Адам организміндегі жүйке жүйесінің ұзындығы 500-ден 1000 шақырымға дейін. Жалғасады екен. Қазақ газетінің редакторы болған кім? Алғашқы редакторы. Жауабыңыз? Әлихан Бөкейхан. Дұрыс емес. Ахмет Байтұрсынов. Адам өмірге келген соң нешінші айда саусақ іздері пайда болады? Жауабыңыз? Алтыншы айда. Дұрыс емес. Үшінші айда саусағында іздер пайда болады екен. Келесі сұрақ, екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан қазақ ақыны кім? Жауап. Олжас Сүлейменов. Дұрыс емес. Бұл сұрақ Қасым Аманжолов туралы болды. Дүниежүзіндегі діңі ең жуан ағаш. Жауабыңыз? Бамбук. Дұрыс емес. Бұл баобаб деген ағаш. Құрметті көрермен, эфирде 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасының кезекті іріктеу кезеңі. Біз екінші кезеңді, блиц сұрақтар кезеңін аяқтадық. Ойыншыларымыз қанша ұпай жинады екен, экранға назар аударайық. Сонымен, құрметті көрермен, қазіргі сәтте Тоғжан 5 ұпай, Бейбіт 1 ұпай, Жанерке 1 ұпай, Дінмұхамед 1 ұпай, Нұрай 2 ұпай еленген екен. Ойын шарты бойынша ең төмен ұпай жинаған адам ойынды тоқтатуы керек. Қазіргі кезде 3 бірдей ойыншы тең келе жатыр 1 ұпаймен. Сіздерге тағы да қосымша сұрақ беріледі. Сонымен дайынсыздар ма? Сұрақты тыңдайық. Верный көпесі Вали Ахун Юлдашев Англиядан қай жылы кеме алдырды? Қалай ойлайсың, бейбіт? 1456. Дінмұхамед? 1817. Жанерке қалай ойлайды екен? 1906. Міне, құрметті көрермен, ойыншыларымыз үш түрлі жауап берді. Кімнің жауабы ақиқатқа жақын? Верный көпесі Вали Ахун Юлдашев Англиядан 1882 жылы кеме алдырған екен. Яғни бұл жерде Дінмұхамед 1817 деді, Жанерке 1906 деді, ал Бейбіт 1456 деді. Сіздің жауабыңыз мүлдем қате шықты. Сол себепті біз сізбен қоштасамыз. Бейбіт, әрдайым сәттілік сізге серік болсын, жолыңыз болсын, рахмет, сау болыңыз. Қасымызға кел. Көңілге қалай? Жақсы-жақсы. Қарсыластар жақсы біледі екен, гуманитария бағынан жақсы біледі екен. Ал өзің? Мен көбінесе жаратылыстану бағытынан білем, сондықтан ұтылған шығарым. Эфирде 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасы «Ол кім, бұл не» кезеңі. Құрметті қатысушылар, сіздерге ойын шартын түсіндіре кетейін. Қазір экранға фото сурет, фото бейне шығады. Сіз соған қарап, онда кімнің немесе ненің бейнеленгенін анықтауыңыз керек. Әр дұрыс жауапқа бір ұпайдан беріледі. Сіздерге сәттілік тілейміз. Дайын болсаңыздар, бастайық. Ойынды Тоғжан, сіз бастаңыз. Бұл кім?
Илон Маск. Дұрыс, Илон Маск. Тесла компаниясының қожайыны, е? Арғарай ойнымыз жалғастырамыз келесі көрініске назар аударыңыз. Мұнда не бейнеленген? Закрепка. Сырғыш емес, закрепкада емес, дұрыс емес. Бұл канцелярия кеңсе шегесі, канцеляриялық шеге. Келесі суретке назар аударайық. Бұл қандай гүл? Шырмауық. Дұрыс емес. Бұл қоңырау гүл деген гүл екен. Сонымен ойынды арғарай жанерке сіз жалғастырасыз. Экранға назар аударыңыз, мұқият болыңыз. Жауабыңыз. Темір жол. Алғашқы темір жол. Дұрыс емес. Бұл картина Әбілхан Қастеевтің түрксіп картинасы деген осы. Келесі көрініс, мұнда не бейнеленген? Қай жануар? Сонымен? Еріншек лама. Жоқ, лама емес, еріншек емес, бұл куала. Куала, иә. Мұқият болыңыз, жанерке, келесі сурет. Сақина? Қай фильмнен алынған Сақина? Гарри Поттер. Дұрыс емес. Әрине, Сақинасы Сақина. Бірақ бұл «Властелин колец» фильміндегі Сақина. Ойындар қарай Дінмұхамед жалғастырады. Дінмұхамед, мұқият болыңыз. Сонымен экранға назар аударайық. Бұл кім? Менің ойымша бұл Кенесары Қасымұлы. Дұрыс, Кенесары Қасымұлының бейнесі. Ары қарай жалғастырамыз, келесі көрініс. Англияның басшысы Елизавета. Иә, Елизавета ханшайым. Ханшайым. Иә, ханшайым. Дұрыс. Ары қарай жалғастырайық. Дінмұхамед, күлдіңіз, соған қарағанда қиын болды бұл сұрақтың жауабы. Бұл ойын атауы Майнкрафт. Дұрыс, Майнкрафт. Майнкрафт, дұрыс. Жүзіңізге күлкі келіп, қуанып тұрсыз. Әрине, қуанышымда шек жоқ. Оңай сұрақтар келді, иә, Дінмұхамед? Енді, мүмкін оңай деп айтуға болатын шығар, бірақ енді сәтті сұрақтар болды. Сәтті сұрақтар болды. Тамаша, Дінмұхамед, сіз үш бірдей сұраққа да дұрыс жауап бердіңіз. Сонымен ары қарай ойында Нұрай жалғастырады. Мұнда не бейнеленген? Сақина. Бұл Сақинаның өзінің атауы бар. Қазақша Сақина. Дұрыс емес. Әрине, қазақша Сақина, бірақ бұл құдағи жүзік деп аталады. Келесі көрініс. Египеттегі пирамида фараон, мысық. Дұрыс емес, бұл сфинкс. Қан сфинкс. Енді сізде тағы бір мүмкіндік қалды. Экранға назар аударыңыз. Мұнда кім бейнеленген? Жауап жоқ. Жауап жоқ. Бұл Кристиан Диор. Эфирде 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасы біздің келесі кезеңіміз аяқталды. Ойыншыларымыздың ұпай санына назар аударсақ. Қазіргі сәтте Тоғжан 6 ұпай, Жанерке 1 ұпай, Дінмұхамед 4 ұпай, ал Нұрай 2 ұпай жинапты. Құрметті ойынға қатысушылар, ойын шарты бойынша ең төмен ұпай жинаған адам ойынды тоқтатады. Жанерке, сізде бір ғана ұпай. Біз сізбен қоштасамыз, ойынға қатысып, ойынымыздың көрігін қыздырып, бізге қарсыластарыңызға бәсекелес болғаныңыз үшін көп-көп рахмет. Сау сәлемет болыңыз. Бәріміз қол соғып қарсы алайықшы. Келші қасыма. Көңіл күй қалай? Жақсы. Өзің күткен сұрақтар болды ма? Иә, негізінен мен түрксіп сол кесе екенмін деп күтіп тұрғанмын, бірақ та соны картинасын ұмытып қалдым, қобалжып қалдым сәл. Эфирде 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасы. Біз бағдарламамызды қарай жалғастырамыз. Уақыт өткен сайын, кезеңдер өткен сайын ойын тартысты болып келе жатыр. Қазір
біз кім мықтыны анықтауымыз керек. Алайда оған дейін әлі бір кезең бар. Ол жұлдыздан сұрақ деп аталады. Жұлдыздан сұрақ кезеңі. Бұл кезеңнің шартымен сіздерді таныстыра кетейін. Сіздерге елімізге танымал үш жұлдыз қазір сан саладан түрлі сұрақтар дайындап қойды. Опай саны жоғары қатысушы бірінші болып өзіне ұнайтын жұлдыздың видеосын ашып, сұрағын тыңдайды. Әр дұрыс жауапқа үш ұпай еленуіңізге болады. Алдыңғы кезеңдерде жинаған ұпай сандары сақталады және осы кезеңде алған ұпайыңызға қосылады. Егер ойын шарты түсінікті болса, бастауымызға болады деп ойлаймын. Сіздер дайынсыздар ма? Дайын болсаңыздар, бастайық. 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасы, 4-ші кезең, жұлдыздан сұрақ. Ойында ұпай саны жоғары. Тоғжан, сіз бастайсыз. Кімді таңдайсыз? Салтанат Бақаева. Тоғжан Салтанат Бақаеваны таңдады. Тыңдайық. Құрметті қатысушылар, менің сіздерге қояр сұрағым. Бұрындары бұл бұйым әр қазақтың отбасында болған, ал 15-ші ғасырдан бастап оны бүкіл әлем қолдана бастаған. Бұл қандай бұйым? Тоғжан, сіздің жауабыңыз? Киіз. Дұрыс жауаптың қандай екенін Салтанат Бақаеваның өзінен тыңдайық. Дұрыс жауабы сандық. Дұрыс жауабы сандық дейді. Жақсы. Ойында ары қарай Дінмұхамед, сіз жалғастырасыз. Сіз кім таңдайсыз? Рамазан Амантай. Рамазан Амантай. Сұраққа құлақ түрейік. Құрметті қатысушылар, менің сіздерге қоятын сұрағым, жазушы драматург Дулат Исабековтың сценарийімен түсірілген «Гауһартас» фильмінде Салтанат жеңгел ғизет пен қайнысы Қайыркенді қалай атайды? Қателеспесем, ерке бала болу керек. Жауабыңыз? Жауап жоқ. Жауап жоқ. Онда автордың өзінен тыңдайық жауапты. Сұрақтың дұрыс жауабы Салтанат қайнысы Қайыркенге ат тергеп, ерке бала деп атайды. Бұл қазақтың бұрыннан келе жатқан әдемі әдебінің көрінісі. Яғни ерке бала деп атаған, иә? Жақсы. Нұрай, кезек өзіңізде. Сіз енді ерке бұлан Құмаровтың сұрағын тыңдайсыз. Құрметті қатысушылар, менің сіздерге қояр сұрағым. Бұл елде 1913 жылға дейін балаларды почта арқылы жіберуге рұқсат етілген. Мен қай ел туралы айтып тұрмын? Қалай сіздерге, ойын барысы сынап жатыр ма? Ойындап жатырмыз. Қатысушылар үшін сұрақтар әртүрлі салалардан алынған екен. Нұрай, сіздің жауабыңыз? Ұлыбритания. Жауапты автордан тыңдайық. Дұрыс жауабы Ақш мемлекеті. Ертеде балаларын хат құсатып поштаға салып жіберетін болған ғой Ақшта. Құрметті көрермен, 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасының кезекті кезеңі де аяқталды. Жұлдыздан сұрақ айдарында біздің қатысушыларымыз жұлдыздардың сұрақтарына өкінішке қарай жауап бере алмады. Алайда ойыншыларымыз осы сәтке дейін қанша ұпай жинады екен. Соған тағы бір зер салайық. Қазіргі сәтте Тоғжан 6 ұпай, Дінмұхамед 4 ұпай, Нұрай 2 ұпай жинаған екенсіздер. Ойынның шарты бойынша Нұрай бізге сізбен қоштасуға тура келеді. Сізге сәттілік тілейміз, әрдайым жолыңыз болсын. Рахмет көп-көп. Сау болыңыз. Нұрай! Көңілге қалай? Жақсы. Жақсы? Yeah. Жеңіске бір қадам қалғанда ойынды
аяқтадым. Неге дұрыс жауап бере алмадың? Білмеймін, уайымнан ғой деймін. 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасының бүгінгі жеңімпазын анықтайтын сәтте жақындап келеді. Құрметті көрермен, қазір алдымызда кім мықты кезеңі. Құрметті көрермен, біз ойынымызды ары қарай жалғастырамыз. Құрметті қатысушылар, кім мықты кезеңі? Бұл шешуші кезең, яғни финал. Ұпай саныңыз төмен болса да, сіз бүгінгі бағдарламаның жеңімпазы болуға толық мүмкіндігіңіз бар. Сондықтан дайындалыңыздар, дұрыс жауап беруге тырысыңыздар. Әр дұрыс жауапқа бір-бір ұпайдан беріледі. Ойынымызды бастамас бұрын сіздер X және 0-ді бөліп таңдап алуларыңыз керек. Тоғжан, сіз бірінші таңдаңыз. Ойында X-пен бе, әлде 0-мен жүргізесіз бе? X. X. Дінмұхамед, сіз 0-ді пайдаланасыз. Енді ойын шартын сіздерге таныстыра кетейін. Қазір міне экранда 9 торгөз пайда болды. Сіздер әр санды таңдап, осы санның астындағы сұраққа жауап берулеріңіз керек. Егер дұрыс жауап берсеңіз, Тоғжан, сіздің X-іңіз жаңағы дұрыс жауап берген жеріңізге қойылады, сол арғарай ойынды солай жалғастырасыз. Бір таңдаған бағанды қайтадан таңдауға болады ойын барысында. Шарт түсінікті ме? Онда бастаймыз, кім мықты? Бізде Тоғжан сіздің ұпайыңыз жоғары, сол себепті алғашқы таңдау мүмкіндігі де өзіңізге беріледі. Қай ұяшықты таңдайсыз? Бес. Тоғжан бесінші ұяшықты таңдады, сұрақты тыңдайық. Жоңғар шапқыншылығы кезіндегі 1723-1725 жылдары қазақ халқының мұң зарын толғаған тарихи әнді атаңыз. Жауабыңыз? Елімай әні. Дұрыс, Елімай. Ойында Тоғжан, сіз жалғастырасыз. Қай ұяшық? Екі. Қай фильмді түсіру барысында режиссер мен оператор көл жағасында бір күн бойы тапжылмастан аққулар бейін күтіп отырған? Сонымен сіздің жауабыңыз? Қыз Жібек. Дұрыс, Қыз Жібек фильмінде. Негізінде Қыз Жібек фильмінің алғашқы түрілген кездегі атауы жалпы ол аққу. Ойында арғарай жалғастырасыз, сіз сегіз. Бүгінгі бағдарламаның жеңімпазы атануға міне бір табан жақын тұрсыз. Сегізінші ұяшық, солай ма? Иә. Yeah. Сұрақты тыңдайық. 1986 жылы Түркияда өткен алтын микрофон байқауында қай қазақ әншісі бас жүлдені иеленді? Тоғжан, міне сізге берілген уақыт аяқталды. Сіздің жауабыңызды тыңдайық. Әміре Қашаубаев. Дұрыс емес. 1986 жылы жауапты қателеспесек әнші Дінмұхамед білу керек. Түркияда алтын микрофон байқауында Роза Рымбаева. Дұрыс, Роза Рымбаева болатын. Ойында Дінмұхамед, сіз жалғастырасыз, міне бір ұпайды елендіңіз, сарғарай. Жеті. Сұрақ. Шөлді аймағы жоқ құрлықты атаңыз.
Сонымен жауабыңыз? Сахара. Үш. Жоқ, дұрыс емес. Шөлді аймағы жоқ. Құрлық деп тұр. Мүмкіндікті тоғжан пайдаланатын шығар? Солтүстік Америка. Дұрыс емес. Еуропада мүлдем шөлді аймақ жоқ екен. Ойындар қарай, тоғжан, сіз жалғастырасыз, қай ұяшықты таңдайсыз? Жеті. Қазақстандағы 1965 жылы алғаш мұнай шыққан жер. Ембі? Дұрыс емес. Дұрыс емес. Дін Мұхаммед. Сонымен жауабыңыз. Уақыт созбаңыз. Жауап жоқ. Қарағанды. Дұрыс емес. Қарағандыдан көмір шығады, мұнай емес. Бұл жаңа өзен. Сонымен ойындар қарай, сіз жалғастырасыз. Қай ұяшық таңдайсыз? Жетінші ұяшық. 15-ші ғасырдың басында Әбілқайыр хан кімнен жеңілді? Сіз бұл сұрақтың жауабын білетін сияқты көріндіңіз маған? Жауап? Жоңғарлардан. Дұрыс емес. Дұрыс жауапты, тоғжан, сіз айтасыз, е? Ойраттар. Дұрыс, ойраттардан жеңілген болатын. Ойраттардан жеңілді. Тоғжан, сіз жеңіске тағы бір табан жақындап келіп тұрсыз. Міне, мүмкіндікті жіберіп алмауға тырысыңыз. Үшінші ұяшықты таңдайсыз ба? Сіз қай ұяшықты таңдайсыз? Үшінші ұяшық. Үшінші ұяшық. Сұрақ. Ілияс Жансүгіровтің құлагер поэмасындағы бас кейіпкер. Сіздің жауабыңыз? Ақан сері. Дұрыс. Ілияс Жансүгіровтің құлагер поэмасындағы бас кейіпкер Ақан сері. Тоғжан, жарайсың, өзіңді салмақты ұстап, жеңіске жете білдің. Сонымен бүгінгі ойыншыларымыз қанша ұпай жинады екен, назар аударайық. Міне, құрметті көрермен, 21-ші ғасыр көшбасшысы бағдарламасының кезекті жеңімпазы, іріктеу кезеңінің жеңімпазы Тоғжан Нүсіпбек. Тоғжан Нүсіпбек бүгінгі бағдарлама барысында 10 ұпай жинады, ал Дін Мұхаммед тек 5 ұпай жинаған екен. Жеңімпазымызды құттықтаймыз, және қазір ортаға бүгінгі бағдарламаға қатысқан барлық ойыншыларымыз шақырайық. Міне, құрметті көрермен, еліміздің ертеңі, Қазақстанның болашағы, 21-ші ғасырдың көшбасшылары осы азаматтар. Ал біз қазір бүгінгі жеңімпазымызды марапаттаймыз. Құтты болсын! Қазақтың ұлы ғалымы Шоқан Уәлиханов халықтың кемеліне келіп өркендеп өсу үшін ең алдымен азаттық пен білім қажет деген екен. Біз азат елміз, ал сапалы білім алып даму өскелең ұрпақ еншісінде. Білімге ұмтылған ұл қыздарымыз көп болсын. Эфирде кездескенше!